Елімізге былтыр 24 миллиард доллар инвестиция тартылған. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 38%-ке көп. Үкімет отырысында Әлихан Смайылов осылай деді. Ал биылғы 5 айда елге 4,1 триллион теңге құйылған. Ақмола облысы көш басында, одан соң Шымкент пен Алматы қалалары тұр. Шетелдік қаржыгерлер тау-кен, сауда және құрылыс саласына қызығушылық танытуда. Отырыста үкімет мүшелері жаңа инвестициялық саясат тұжырымдамасын бекітті. 2026 жылға дейін елге тартылатын шетелдік қаржы көлемі 25,5 миллиард долларға дейін ұлғайтылмақ. Жалпы 24,4 триллион теңгенің 765 жобасы жүзеге асырылады. Нәтижесінде елде 112 мың жаңа жұмыс орны құрылмақ. Қазіргі жағдайда біз осы позицияны нықтай түсіп, шетелдік инвестициялар үшін күресте белсенді қимылдауымыз керек және инвесторларға барынша оңтайлы жағдай жасауымыз қажет. Сондай-ақ экономиканың шикізаттық емес секторларында инвестициялық жобаларды қаржыландыру көздерін кеңейту керек. Бүгін ұсынылып отырған инвестициялық саясат тұжырымдамасы экономиканы дамытудың және халықтың әл-ауқатын арттырудың драйверіне айналатын жаңа инвестициялық циклдың бастауы болуы тиіс.